Әлем ғажайыптарға толы. Сол ғажайыптармен бүгін мен айналысатын боламын. Қалай дейсіздер ғой? Біз сәтті сауда телевикторинасында білімді тауарға алмастыратын боламыз. Сіздермен бірге сәтті сауда телевикторинасы, және де оның жүргізушісі мен Нұрлан Испанов. Біздің бағдарламаға 5000 теңгеден астам ақшаға сауда жасаған сатып алушылар қатысады. Мұндай ақшаны үнемдеп қалу қандай керемет десеңізші. Және дәл осы мүмкіндікті сізге тек біздің викторина сыйлайды. Ассалаумағалейкум, сәлеметсіздер, сәтті сауда тележобасына қош келдіңіздер дегіміз келеді. Бұл тележобадан бұрын телевикторина. Мынаны оқыңыздаршы. Сәтті сауда. Сәтті сауда. Сәтті сауда дегеніміз не? Айтыңыздаршы мінекей. Сіздер үшін сәтті сауда деген не? Сәтті сауда деген іздеген затты жеңілдікпен сатып алу. Жеңілдікпен сатып алу ма, жоқ, табу ма? Табу. Ал жеңілдікті біз жасаймыз ғой. Міне сиқырлы кассамызды көріп тұрсыздар, сиқырлы сатушы алдарыңызда тұр. Ендеше сәтті сауданы бастасақ деп тұрмын мен. Бастайық. Қалай қарайсыздар? Бастайық. Ендеше мына себетіңізден бір затты алып беріңізші өзіңізге керекті. Менің сүйікті пешенемді алып берейін. Ай, сіздің қарындасыңыз сүйікті пешенеңіз. Бізде ауылда пішінән дейтін еді. Пішінән. Пішене. Мағыл. Пішене. Пешене деген қазақта басқа нәрсені де білдіреді, бірақ енді мынау тәтті тағам ғой сіз үшін. Мынау енді жалпы сіздің атыңыздан. Ал біздің атымыздан бір зат алып беріңізші, қымбаттау. Негізі қатты арзанға жүгіре береді екенсіздер. Мынау сіздікі. Менікі. Сізге сұрақ қоймайық, бере салайықшы біз осыны. Жарайды. Біздің жобаның атынан, бірақ мынаны сіздер жұмыс жасап алуларыңыз керек. Білесіздер, иә? Иә. Жайдан жай тегін берсем қалай қарайсыздар? Аласыздар ма? Күтім жақсы ғой. Күтім жақсы ғой. Жеңілдік деген сол, жеңілдіктің құпиясы сол. Мен сіздерге қазір бір сөз айтатын боламын. Тез арада сол сөздің синонимін айтатын болсаңыздар, мына зат сіздерге тегіннен тегін беретін боламын. Келісесіздер ғой? Келісеміз. Мысалы табиғат. Табиғат ол пикник. Пикник. Демалу. Пикник. Демалу. Табиғат, демалу. Дұрыс, тағы да не? Таза ауа. Таза ауа. Мінекей, мынау ұнады маған. Еркіндік. Еркіндік. Табиғат. Табиғаттың еркіндігі ма, жоқ, сіздің еркіндігіңіз ба? Табиғаттың еркіндігі. Табиғаттың еркіндігі. Жанұямен бірге барып демалу. Табиғаттың сұлулығы. Сұлулық. Дегенше табиғаттың сұлулығы емес, сұлулық. Сұлулық. Ой, қандай керемет. Мінекей, мына затты, мынау тәтті затты біз сәтті сауда жобасының атынан сіздерге сыйға тартқымыз келіп тұр. Менің жанымда тұра тұрсың, сенесіздер ғой маған? Сенеміз. Сенесіздер ғой. Қарап тұрыңыздар, ешкім алып кетпейді. Мынау сіздер жеңілген күнде, жеңген күнде мына зат сіздерде қалатынына кәміл сене беріңіздер. Ендеше дайын болсаңыздар, ойынымызды бастасақ деп тұр. Бастаймыз. Сіздерге ойынның қысқаша шарттарын түсіндіріп айтып өтейін. Енді біздің ойынымыз үш айналымнан тұрады, әр айналымда үш ақ сұрақтан бар. Жалпы ойын барысында 9 сұрақ қойылады сіздерге. 9 сұраққа жауап берсеңіздер 100% жеңілдік бар, ал жауап бере алмай қалсаңыздар, біз сіздермен міндетті түрде қоштасамыз. Бір айналымда үш сұрақтан болады. Бірінші айналым оңай, екінші айналым орташа, үшінші айналым өте күрделі. Әр айналымнан өткен сайын сіздерге жеңілдік беріліп отырады. Бірінші айналымнан өттіңіздер 25% жеңілдік, екінші айналымнан өттіңіздер 20% жеңілдік, ал үшінші айналымнан өтсеңіздер жеңеміз. Жоқ, енді қанша пайыз жеңілдік екенін айтсаңыздаршы енді. 100%. 100% жеңілдік. Мынаны аласыздар жүгіріп осы жерден шығып кетесіздер далаға қарай. Мен сіздерге бере саламын осы зат. Келісеміз ғой? Келісеміз. Қандай керемет бағдарлама деп айтып қоймайсыздар ма негізі? Қандай керемет бағдарлама? Не деген сиқырлы касса, не деген сиқырлы сатушы деп. Онда сіздердің рұқсаттарыңызбен бастаймыз ойынымызды. Бастап біліп қойыңыздар, әр сұраққа жауап беру үшін 45 секунд уақыт беріледі. 45 секундтың ішінде жауап берсеңіздер өттіңіздер, жауап бере алмай қалсаңыздар әттеген айла қоштасуға тура келеді. Бірақ мына зат сіздерде қалады. Қазір қоштасам десеңіздер болмайды, бірақ бірінші айналымды ойнап көру керек. Дайынсыздар ғой? Дайынбыз. Ендеше оңай сұрақтарға өтеміз. Ал бірінші айналымның бірінші сұрағы: бет моншағы үзілу сөзінің мағынасы. Ұялу, ызалану, айыпты болу. Сіздің ойларыңыз? Ызалану. Б нұсқасы ма? Менің ойым ызалану. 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 Сіздердің ойларыңыз ызалану. Келісесіздер ғой? Келісеміз. Келісеміз. Келіскенде сіздер жаңағыдай бет моншақтарыңыз үзілген кезде ызаланасыздар ма? Жалпы? Жоқ. Сіздердің жауаптарыңызды мен қабылдаймын. Мына оң қанатқа қараңыздаршы. Жасыл жанса сіздер жеңдіңіздер, ал қызыл жанса сіздер жеңілдіңіздер деген сөз. Оң қанатқа қараңыздар, не жанды? Қызыл. Сіздердің жауаптарыңыз дұрыс емес. Негізі дұрыс жауабы ұялу. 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 Мен сіздерді құттықтаймын. Сіздер керемет ойнадыңыздар.
Бұл сәтті сауда бағдарламасына келіп қатысудың өзі ұлан асыр арман көп азаматтарымызға. Сол себепті мұна отырған заттарда мен сіздерге сыйға тартамын. Алғаш, сіз жақсы көреді екесіз. Рахмет. Мұнауда жалпы сізге. Мұнауды жалпы сізге. Ер азамат болған екен беріп жатым, көтеріп жүреді ғой. Әрине. Асық жейсіз. Рахмет айтамыз, келіп тұрыңыздар. Сіздерге әр уақытта басқан қадамдарыңызға, күндеріңізге сәттілік тілейміз. Рахмет. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Алейкум, саламатсыздар, сәтті сауда телевикторинасына қош келдіңіздер дегіміз келеді. Қалайсыздар? Неге дайындалып жатсыздар? Неге дайындалғанда? Анамыздың туған күні. Анамыздың туған күні. Анасы бар адамдар ешқашан қартайма дейді. Бұрын соңды мен жақсы өлеңім бар еді. Арнадым әнімді ержеткенде, жүрек сағыныш тербеткенде, балдырған қыранның биіктерге өзіңсің өрлеткенде, анашым сыйлаған бесік жырын, сол әнмен үйреткен өмір сырын, өзіңнен дарытқан өн бойыма жігіттің сегіз қырын деп, сәтті сауда жобасының атынан сіздерге аналарды бәріміз жақсы көреміз. Алты батырды анадан туады деп, аналардың құрметіне керемет сыйлық болады сіздерге. Қазір қуантпай-ақ қояйын алдын ала. Білесіздер ғой бағдарламаны. Мынау сиқырлы касса, сиқырлы сатушы қастарыңызда тұрған. Сәтті сауда дегенді қалай түсінесіздер өздеріңіз? Сәтті сауда деген жалпы жеңілдікпен үнемдеу ақша. Үнемдеу? Үнемдеу. Жеңілдік бізден, үнемдеу сіздерден. 100% жеңілдік алуға болады сіздерге біздің жобада. Мына заттың барлығын тегін алып кетуге болады. 100% жеңілдікке ие болсаңыздар. Білесіздер ғой оны? Дайынсыздар, ойнамастан бұрын әр бағдарламаның өзің салт дәстүрі болады. Салт дәстүрі бойынша бір затты алып беріңізші себетіңізден. Гүліміз. Гүліміз ба? Гүліміз ба. Анамызға деген. Мен сіздерді бір қуантайыншы. Осы гүлді біздің жобаның атынан аналарыңызға алып барып бересіздер. Тағы бір зат алыңызшы. Тағы бір зат? Иә. Мынау біздің жобаның атынан анаңызға арнайы сыйлық. Сый құрмет. Міне беріңіз енді. Онда торт болсын онда. Тәтті тағам торт. Тәтті тағам. Торт. Торт болсын. Қадамдары сәтті, өмірлері тәтті болсын деп, естеріңізде болсын. Біздің қазақтың біртуар батыры Бауыржан Момышұлы атамыз айтқан, о ағайын алдымен нан сыйла, содан соң нанды өсірген жанды сыйла. Екеуінің құдіретін ұғындырған атаң менен анаңды мәңгі сыйла деп, мынау тортты мен сіздерге жайдан жай бергім келіп тұр негізі. Жайдан жай берсем қалай қарайсыздар? Жайдан жай. Қуанамыз. Енді әр нәрсенің өзінің оту керек болады. Сіз айтасаңшы, судында сұрауы бар ғой деп. Иә, судында сұрауы бар. Ниетіңіз дұрыс сіздің. Ниетіңізге байланысты мен сізге тек қана бір сөз айтатын боламын, соған сіз синоним айтасыз. Мен сізге мына тортты сыйға тартатын боламын. Дайынсыз ғой ендеше? Дайынбыз. Сіздер дайын болсаңыздар. Мысалы мереке. Мереке, той, думан. Отырыс. Отырыс. Туған күн. Туған күн дұрыс. 22-ші наурыз мереке болды. 1-ші мамыр балалар күні. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Қабылдаймыз. Мынау зат. Ұтсаңыздар да, ұтылсаңыздар да, осы зат сіздердікі. Менің жанымда тұра тұрсың. Сенесіздер ғой. Ендеше міндетті түрде жеңсеңіздер де, жеңілсеңіздер де алып кетесіздер осы затты. Мына ойынымызды білесіздер. Ойынымызды білсеңіздер, сіздерді ойынға шақырсам. Не ақ тұрмыз, ойнаймыз ба? 100% жеңілдік керек па сіздерге? Ойнаймыз. Керек. Керек. Бұл білесіздер енді сәтті сауда деген телевизиялық жоба ғой. Мынау бізге кедергі болып тұр екен, бірақ бұл сіздердікі. Сіздер ренжімесеңіздер, мен осы затты жеңіл қолыммен алып, мына оң қанатыма қоя салайыншы. Болады ғой. Бұл сіздерді жауып тұр да? Мені жауып тұр, сіздерді жауып тұр. Халық көре алмай жатыр бүйтіп іздеп, кімдер екен бұлар деп. Сіздер рұқсат берсеңіздер, мен шарттарын түсіндіре бастайын. Дайынсыздар ғой? Дайынбыз. Жалпы бағдарламамызда 9-ақ сұрақ. 9 сұраққа жауап берсеңіздер, 100% жеңілдік сіздерде бар. Бірінші айналымда 3 сұрақ, екінші айналымда 3 сұрақ, үшінші айналым өте күрделі 3 сұрақ. Бірінші айналым оңай. Екінші айналым орташа сұрақ. Орташа. Бірінші айналымнан өттіңіздер 25% жеңілдік. Екінші айналымнан өттіңіздер 50% жеңілдік. Үшінші айналымнан өтсеңіздер не? Жеңімпаздық. Айтсаңыздаршы, 100% жеңілдік. 100% жеңілдік. Неге қорқып тұрсыздар, мен түсінбедім. Сіздер біздің бағдарламаға қатыспасаңыздар да мынаны төлейсіздер ғой жалпы. Барып. Дұрыс па? Қорықпай сол үшін жауап беріңіздер де ойнаңыздар. 25% жеңілдік сіздерге бере бермейді. Біздің сәтті сауда жобасы ғана бере алады ондайды. Ендеше дайын болсаңыздар бастаймыз. Дайынбыз. Бірінші айналым оңай. Бірақ айтып өтейін, бір сұраққа жауап беру үшін 45 секунд уақыт беріледі. Айтпады демеңіздер. 45 секунд уақыт ішінде жауап бере алмасаңыздар, мен сіздермен қоштасатын боламын. Дайынсыздар ма? Дайынбыз, дайынбыз. Дайын болсаңыздар, алғашқы айналымның алғашқы сұрағы. Ал алғашқы айналымның алғашқы сұрағы. Бірінші сұрақ алғашқы айналымның.
Шөлге шыдамды жануар. Есек, жылқы, түйе. Түйе. Неге түйе? Неге түйе? Үйткен ол жанағы суды ішет. Суды ішкен кезде ішінде ішкі ағзасы суды көп сақтайды ғой. Ішкі ағзасы. Дұрыс айтасыздар. Мынау әйтеуір адам баласы айтып жатады, мына шөл далада шөлдеп бара жатқан кезде, егер шөлдеп өлуге айналса, түйені өлтіреді екенде қарын жарып, ішінде бөлек су болады екен. Бөлек су болады. Соны ішіп алып, ары қарай аман қалған кездер болған екен. Мен сіздердің жауаптарыңызды қабылдаймын. Түйе, қуана берсеңіздер болады. Қуана берсеңіздер болады. Шын айтамын. Мінекей, оң қанатыма қарап тұрыңыздар. Жасыл жанса жеңдіңіздер, қызыл жанса мен сіздермен қоштасуға мәжбүр боламын. Ендеше екінші сұрақ. Балалық шағымның аспаны фильмінде елбасының бозбала шағын сомдаған актер Елжас Әлпиев, Нұрлан Әлімжанов, Берік Айтжанов. Нұрлан Әлімжанов. Сіздің жауабыңызды қабылдаймыз. Нұрлан Әлімжанов. Әлімжанов. Дұрыс. Сіздер екінші сұраққа дұрыс жауап бердіңіздер. Енді бір сұрақ қалды. Бір сұраққа жауап берсеңіздер 25% жеңілдік сіздерде бар. Үшінші сұрақ. Әлемге танымалы жұмсақ ойыншық қалай аталады? Тедди, Спанчбоб, Барби. Тедди. Әлемге әйгілі жұмсақ ойыншық қалай Спанчбоб. Аталады? Тедди, Спанчбоб. Үшіншісі не еді? Барби. Барби. Барби ғой. Енді қыздар ойнайтын болған екен Барби деп айтып отыр. Барби. Сіздердің шешімдеріңіз? Барби. Барби. Барби ма? Барби ғой. Жақсылап ойландыңыздар ғой, келісесіздер ғой. Барби болсын, Барби. Барби. Оң қанатымызға қараңыздаршы, не жанды? Қызыл. Жұмсақ ойыншықтар әлемі. Себебі бұл қонжық қой. Білесіздер, көп киноларда, фильмдерде көріп жатасыздар, қонжықты кішкентай бала құшағына қысып жатады. Сол себепті сіздердің жауаптарыңыз дұрыс емес. Қызыл жанып тұр, көрдіңіздер. Тедди, дұрыс жауабы. Мен сіздерді ойынға қатысқандарыңызбен құттықтаймын, шын жүректен. Мынау айтқандай, біздің жобаның атынан сізге, мынау біздің жобаның атынан анаңызға алып барып бересіз. Рахмет. Қадамдарыңызға әрдайым тілейтін сәттілік. Сау болыңыздар. Рахмет. Келесі эфирде жүздескенше. Ассалаумағалейкум, сәт салдат, сені Викториянасына қош келдіңіздер дегіміз келеді. Таныс қояйық, Нұрлан. Нұрболат. Нұрболат, өте қуаныштымын. Сіздің есіміңіз? Мадина. Мадина. Мадикоша, қандай керемет. Сәт сауда деген не екенін білесіз ғой енді? Сәт сауда дегеніміз өзің қалтаңдағы ақшаны үнемдеп, жеңілдікпен заттарды сатып алу. Жеңілдікпен заттарды алуды біз сізге көмектесеміз. Yeah. Біздің сәт сауда жобасы сол үшін жасалған жоба. Білесіздер, мен айтып өткенде сиқырлы кассамыз және де сиқырлы сатушы мен. Кемедегі жаны бір деп, мен сіздермен жалпы біргемін. Ендіше, мына сәт сауда жобасына келгеннен кейін салт дәстүрге біз сіздерді алып келуіміз керек. Бізде де салт дәстүр бар. Насип етіңізден бір затты алып беріңізші бізге. Күлкілі, күлкілі. Міне, мына затты мен сізге тегін бергім келіп тұр қазір. Білесіз бе? Сыйға тартқым келіп. Бірақ сыйға тартқанда жайдан жай бере салмаймын. Бірақ сізден ақша да алмаймын. Мен сізге бір сөз айтатын боламын, соның синонимін айтасыз, мынаны сізге сыйға тартатын боламын. Дайынсыз ғой, келісесіз ба? Келісемін. Салт дәстүр. Салт дәстүр дегеніміз ол сырға салу. Сырға салу. Қыз ұзату. Қыз ұзату. Шілдехана, бесік той. Шілдехана, бесік той. Тұсау кесер сүнде той. Дұрыс айтасыздар, салт дәстүрге соның бәрі кіреді. Мынау зат сіздердікі, менің қасымда тұра тұрсын. Міндетті түрде алып кетесіздер. Ұтқан жағдайда да мына затты мен Мадинаға беріп жіберетін боламын. Келісеміз ғой? Келісеміз. Ойнаймыз ба? Ойнайық. Ойнасақ ойнайық. Нар тәуекел. Мен ойынның шарттарын түсіндіріп өтейін сіздерге. Жалпы ойынымызда үш айналым бар. Аға, Нұреке, мынау айтады ғой, бірінші айналым оңай. Екінші айналым орташа сұрақтар. Ал үшінші айналым күрделі. Бірақ енді әр айналымда 300 сұрақтан болады. Бірінші айналымнан өтсеңіздер 25% жеңілдік, екінші айналымнан өтсеңіздер 50% жеңілдік, ал үшінші айналымнан өтсеңіздер 100% жеңілдік. Назаттың бәрін сіздерге тегін беретін боламыз. Дайынсыздар ғой ендеше? Дайынмын. Бірақ біліп қойыңыздар, әр сұраққа жауап беру үшін 45 секунд уақыт кетеді. 45 секундтың ішінде жауап берсеңіздер қалдыңыздар, жауап бере алмасаңыздар мен сіздермен қоштасуға мәжбүр боламын. Ендеше сұрақтарды қоя бастаймыз. Дайын болсаңыздар алғашқы айналымның алғашқы сұрағы. Бразилияда білесіз,
футболдан әлем чемпионаты өтті. Әлем чемпионатында екінші орын алған елді ата депті. Германия, Аргентина, Испания. Аргентина. Сіздің ойыңызша? Иә. Аргентина көрдіңіз бе? Иә. Аргентинада қандай керемет футболистер ойнағанын білесіз ғой, біреуін атаңызшы. Ең танымалысын ішіндегі. Дембо. Диего. Қалай, сіз Марадонаны танымайсыз ба? Ой, ой, сіз футбол көрмейді екенсіз ғой. Дұрыс, Аргентина, сіздің жауабыңызды қабылдаймыз. Аргентина, Мессиді білмейсіз ғой сіз. Барселонада ойнайды, ол да Аргентинадан. Мынау енді қалай айтсақ болады, дүниені, мынау дүниені қазіргі таңда қатты таңғалдырып жатқан тек қана футболшылар ғой. Мына төрт рет дүниежүзінің әлемнің төрт түркін жақсы футболист атану, ол кез келген футболистің қолынан келе бермейді. Сол жаңалдегі рекордты жаңартқан Месси Аргентинадан. Мен сізге айтып қойып жатқаным ғой, ендігіде басқа бір викториянаға барып қалсаңыз, сізге көмек болды. Ендеше ары қарай кеттік қой. Кеттік. Екінші сұрақ. Жалпы жер шарында қанша материк бар? 2, 9, 6. Жалпы жер шарында қанша материк бар? 2, 9, 6. Алтау. Алтау. Атап беріңізші. Африка, Австралия. Евразия. Евразия. Оңтүстік Америка, Солтүстік Америка. Антарктида. Антарктида. Дұрыс. Сіздер жеңдіңіздер. Сіздің жауаптарыңызды қабылдаймын. Мына оң қанатыма қарап тұрыңыздар. Жасыл жанса өттіңіздер деген сөз. Қызыл жанса жеңілдіңіздер деген сөз. Бір сұрақ қалды, бір сұрақтан өтсеңіздер. Сіздерде 25% жеңілдік бар деп есептеңіздер. Дайынсыздар ғой ендеше? Дайынбыз. Мұқағали Мақатаев. Ағамыздың «Үш бақытым» атты өлеңіндегі бірінші бақыты. Отбасы, халқы, тілі. Отбасы, халқы, тілі. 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 Ақынмын деп қалай мен айталамын. Халқымның өз айтқанын қайталадым. Қазақтың күпі киген қара өлеңін шекпен жауап өзіңе қайтарамын. Тілі дейсіз ғой, сіздің жауабыңыз. Негізі оң қанатқа қарап қойыңыздаршы, не жанды? Қызыл. Қызыл. Мен дәл осы жерден ойынды тоқтатуым керек. Өйткені сіздердің жауаптарыңыз дұрыс емес. Негізгі жауап дұрыс жауап халқы. Мен сіздерден кешірім сұраймын. Ендеше өлеңдерім аспанға атылғанда, атылғанда аспаннан оқылғанда, мылқауларға тіл бітіп кереңестіп, жанар пайда болады соқырларға деп. Сізді көре алмағандар телеарнадан көрсін. Мінекей бұл сәтті саудаға шығудың өзі сәтті қадам деп ойлаймын өз басым. Мына өзім уәде бергендей, мына затты Мадина қызыңызға мен сыйға тартамын. Біздің бағдарламаның атынан, біздің жобаның атынан. Рахмет ойынға келіп қатысқандарыңызға. Сәттілік. Рахмет. Ассалаумағалейкум, сәт сала телевикторинасына қош келдіңіздер дегіміз келеді. Алдымен танысып қояйық, Нұрлан. Дәулет. Дәулет. Жәнібек. Жәнібек, Дәулет Тұрлыханов. Мінекей, Жәнібек дегенде өте танымалы есім ғой. Сәт сала телевикторинасының атынан біз сіздерге жеңілдік жасағымыз келіп тұр. Мына сиқырлы кассамызды көріп тұрсыздар ғой. Осы сиқырлы кассаның көмегімен ғана біз сіздерге жеңілдік жасай аламыз. Ойынға келдіңіздер жалпы, біліп тұрсыздар ма? Біліп тұрсыздар ғой ойынға келгендеріңізді. 100% жеңілдік алғыларыңыз келе ме? Әрине. Мына заттың бәрін тегін берейін ба сіздерге? Әрине. Менің құзырымда. Негізі кемедегінің жаны бір дейді ғой. Мынау айтады ғой, ендеше әрбір ойынның, әрбір жердің өзінің салты дәстүрі бар. Біздің ойынымыздың сәтті сауда жобасының өзінің салты дәстүрі бар. Білетін болсаңыздар, мына себеттен бір затты алып беріңіздерші маған. Бір затты. Жарайсыздар. Бұл арзан зат емес. Өздеріңіз білетіндей. Біз сіздерден ақша алмаймыз. Тек қана сұрақ жауап. Дұрыс жауап берсеңіздер аласыздар, дұрыс жауап бере алмай қалсаңыздар, қайтадан себетімізге салып қоятын боламыз. Дайынсыздар ма? Дайынсыз. Бір қалай айтсам болады сіздерге, қалай түсіндірсем екен. Бір сөз айтамын сіздерге, соның синонимін табасыздар. Тез. Жақсы синоним тапсаңыздар, осы зат сіздерге тегін сыйға тартатын боламын. Дайынсыздар ғой? Дайынбыз. Мен қай саладамын? Өнер саласы. Білгендеріңізге рахмет, жалпы өнер.
жауап бере беріңіздер. Өнердің түрі көп қой? Түрі көп қой, түрін айтсаңыздар. Мысалы, әншілік, әншілік, би өнері, би өнері, қол өнері бар. Қол өнері. Тағы қандай. Мысалға, тігінші. Тігінші, етікші, тоқтайық өш жерден. Тігінші. Дұрыс, дұрыс. Қабылаймыз, намзат сіздердікі. Менің жанымда тұра тұрсын, мен сіздерге міндетті түрде бұны табыстайтын боламын. Жеңілсеңіздер де айтып өтейін, жеңілмесеңіздер де. Деп айтпай қойын, қуантып. Жеңілсеңіздер де, жеңсеңіздер де, мына затты мен сіздерге сыйға тартатын боламын. Біздің жобаның атынан. Тұра берсін, ойынға дайынсыздар ғой. Дайын. Біздің ойынымыз жалпы түсіндіріп өтейін, шарттары үш айналымнан тұрады. Әр айналымда үш сұрақтан бар. Біріншісі, айналымнан өттіңіздер, 25% жеңілдік бар. Екінші айналымнан өтсеңіздер, 50% жеңілдік, ал үшінші айналымнан өтсеңіздер не? 100% жеңілдік тегін аласыздар барлығын. Ендеше бірінші айналым оңай, екінші айналым орташа сұрақтар, ал үшінші айналым өте күрделі. Сіздер енді күліп ойнап тұрсыздар ғой. Бәрін білесіздер ау деп шамасын. Жақсы оқисыздар ма? Енді оқығанымыз жақсы. Қай жағын жақсы білесіздер, айтыңыздаршы? Енді жалпы алып кеп шығып берейін бе бәрін? Өнер азаматы деп танығандарыңызға рахмет айта отыра, бірінші айналымды бастайық. Дайынсыздар ма? Дайынбыз. Дайын болсаңыздар, оңай сұрақтардан бастаймыз. Жалпы енді білмеймін, енді сіздерге оңай ма, оңай емес па? Маған оңай. Өйткені бұл сұрақтардың жауабы кімнің қолында тұр? Сіздің қолыңыз. Сіздің қолыңыз. Менің қолымда тұр. Сіз бүйтіп қарап қоясыз ғой. Сіз уайымдамаңыз. Бүйтіп қарасаңыз да, және мен бере салайын ба сізге? Жоқ, қалжың. Ендеше ойынды бастаймыз. Бірінші айналымның бірінші сұрағы. Абайдың әжесінің есімі. Қаракөз, Зере, Ұлжан. Зере. Зере. Сіздердің шешімдеріңіз Зере. Абай жолын кім жазды? Мұхтар Әуезов. Мұхтар Әуезов. Менің оң қанатыма қараңыздар. Жасыл жанса жеңдіңіздер. Қызыл жанса жеңілдіңіздер деген сөз. Не жанды? Жасыл. Жасыл жанды ма? Қуана берсеңіздер болады, жасыл жанса өттіңіздер деген сөз. Ендеше сіздерді құттықтаймын мен. Тағы да бір екі сұрақ қалды, екі сұраққа жауап берсеңіздер 25% жеңілдік сіздерде бар. Әдебиет сөзі қай тілден енген? Араб тілі, башқұрт тілі және де қырғыз тілі. Әдебиет сөзі қай тілден енген? Әдебиетті оқығансыздар ма жақсылап? Әдебиет сабағы болды ма мектепте жалпы өзіңіз? Болды. Енді сол әдебиетті кішкене талқылауымыз керек. Араб тілінен деп ойлайсыз ба? Араб тілінен деп ойлайсыз ба? Ойлайсыз ба? Жоқ, нақты айта аласыз ба араб тілі деп? Нақты айта аламын. Нақты жауаптарыңыз араб тілі. Жауаптарыңызды қабылдаймыз. Сіздердікі дұрыс жауап. Араб тілі. Тұтаймын? Сіздер қуанбай тұрсыздар ма? Неге қобалжып тұрсыздар? Жоқ, қобалжып тұрамын. Сіздерге жеңілдік жасап жатырмыз ғой. Барынша. Мінекей Назаттың өзі керемет жеңілдік қой сіздерге. Ал бірінші айналымның үшінші сұрағы. Адам қайтыс болғанда айтылатын жыр. Сыңсу, бесік жыры, жоқтау. Жоқтау, жоқтау. Оңай сұрақ. Оңай сұрақ негізі. Жоқтау. Дұрыс, қабылдаймыз. Мен сіздерді құттықтаймын, сіздер екінші айналымға өттіңіздер. Сіздер екінші айналымға өттіңіздер, екінші айналым сіздер үшін өте күрделі болуы мүмкін. Мен айтып өткенде, екінші айналымда басқа, мүлдем басқа сұрақтар болады. Екінші айналым несімен ерекше? Сіздер екінші айналымда тақырып таңдайсыздар. Тек қана сол тақырыптың төңірегінде ғана сұрақтар қойылатын болады. Тақырыптар легі мынандай дайын болсаңыздар. Дайынсыз. Дайынсыздар. Ендеше қоя бастаймыз. Салт дәстүр, қазақ билері, шешендер. Салт дәстүр, қазақ билері, шешендер. Бірде салт дәстүрді алдыңыздар. Салт дәстүрге жақынсыздар ма? Салт дәстүр жақсы білесіздер ме? Қазақтың бір керемет салт дәстүрін айтыңыздаршы бірден. Содан кейін бастап кетейік. Айтыңыздаршы. Салт дәстүр. Ұзату мысалы? Ұзату. Ой, тойға көп баратындарыңыз көріп тұрсыздердің. Ұзату тағы да. Қоя бастаймыз. Екінші айналымның алғашқы сұрағы сіздер үшін дайын. Сіздер дайын болсаңыздар. Дайынбыз әрі. Дайынсыздар. Ендеше кеттік. Жаңа зат алынғанда ақшалай, заттай берілетін сыйлық қалай аталады? Бастаңғы базарлық байғазы. Бастаңғы базарлық байғазы. Сіздерде 45 секунд уақыт бар. 45 секундта жауап берсеңіздер өттіңіздер, жауап бере алмай қалған жағдайда мен сіздермен қоштасуға мәжбүр боламын. Сіздердің жауаптарыңыз? Жауап байғазы. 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 Сіздердің жауаптарыңыз байғазы. Қабылдаймыз. Дұрыс жауап. Байғазы. Құттықтай берсеңіздер болады. Алғашқы сұрақтан тамаша өттіңіздер. Екінші айналымның екінші сұрағы. Жастар жеке отау құрғанда
немесе біреу үй алғанда жақын туыстары келіп жасайтын ырым. Босаға майлау, отқа су құю, отқа май құю. Босаға майлау, отқа су құю, отқа май құю. Босаға майлау. Босаға майлау. Босаға майлау. Дұрыс. Дұрыс жауап сіздерді. Мінекей қарай беріңіздер, маған сенбесеңіздер мұнда жасыл жануы мүмкін. А қызыл жанса, мен сіздерді ұстамаймын. Білесіздер, ендеше екінші айналымның үшінші сұрағы. Дайынсыздар ғой? Дайынсыз. Кеттік. Қызмет етіп құрмет еткен көңілі қалаған қыздарға жігіттердің жасайтын сияпаты қандай? Серке, селт еткізер, сүйіндір. Сіздердің жауаптарыңыз. Тез, тез. Селт еткізер. Селт еткізер. Сіздер менде селт еткізіңіздер мына жауаптарыңызды. Мен қабылдаймын. Қабылдаймын. Мен қабылдаймын ғой. Мына жақты қарап қойыңыздар. Біздің жарығымыз қабылдай ма? Қабылдай ма? Дұрыс жауаптарыңыз селт еткізер. Сіздер үшінші айналыма өтіп кеттіңіздер кедірмей. Аяқтарыңыз жеңіл екен. Енді үшінші айналымда көреміз. Үшінші айналым өте күрделі. Өте күрделі үшінші айналым. Ойнайсыздар ма? Ойнаймыз. Ойнамайтын болсаңыз дәл осы жерде қоштаса саламыз сіздермен. Ойнаймыз. Ойнаймыз. Жеңілдіктеріңіз бар. Тәуекел. Дұрыс. Ойларыңыз шындап тұрыңыздар. Ендеше үшінші айналымның алғашқы сұрағын қоя бастайын. Қазақ тұрмысындағы салттың бірі ерулік кімге беріледі? Жас талғамайды, қарттарға, балаларға. Жас талғамайды деп ойлайсыздар ма? Жас талғамайды, жас талғамайды, жас талғамайды. Қабылдаймыз. Дұрыс. Сіздердің жауаптарыңыз дұрыс. Жас талғамайды. Ары қарай кеттік. Екінші сұрақ. Көгеннің мойнына бұршақ салу қандай мағынаны білдіреді? Қызға құда түсу, көріндік сұрау, ұрпақ тілеу. Ұрпақ тілеу. Сіздердің ойлаңызша ұрпақ тілеу. Ұрпақ тілеу біздің ойымызша. Көріндік сұрау, басқа нелерді айтылады. Ұрпақ тілеу. Ұрпақ тілеу. Ұрпақ тілеу. Оң қанатымызға қараңыздаршы, не жанды? Ұрпақ тілеу. Жасыл жанды ма? Мен сіздерді құттықтаймын. Сіздерде бір ақ сұрақ қалды. Бір сұраққа жауап берсеңіздер, сіздерде 100% жеңілдік болады. Ал кеттік ал. Дайынсыздар ғой? Дайынбыз. Наурыз туып, жер көктеп, күн жылынғанда. Өлеңмен айтылатын дәстүрлі тілек қалай айтылады? Сауға, саумалық, сауын алу. Сауыма, саумалық, сауын алу. Сіздердің жауаптарыңыз? Біз енді сауға деп ойлаймыз. Сауға. Сауға. Сіздердің шешімдеріңіз сауға. Мына оң қанатымызға қараңыздаршы, не жанды? Қызыл. Қызыл жанды ма? Үшінші айналымның ең соңғы сұрағына құладыңыздар. Негізгі дұрыс жауабы саумалық. Саумалық. Ал құрметті қатысушылар, мен сіздерді шын жүректен құттықтаймын. Негізі сіздерде тек қана бір ақ сұрақ қалды. Үшінші айналымның соңғы сұрағына дейін бардыңыздар. Салт дәстүрді жақсы біледі екенсіздер. Мен сіздерді нағыз қазақ азаматтары ретінде құрметтеймін. Сол құрметтеріңіздің арқасында сіздер 20% жеңілдікке ие болдыңыздар. Мен сіздерді сәтті сауда жобасының атынан құттықтай отыра, мінекей жеңілдіктеріңізді табыс етсем деген ниетім бар. Мынау сіздерге жеңістеріңіз құтты болсын. 50% жеңілдік. Және де біздің бағдарламаның атынан мынау тәтті кәмпиттер сыйға тартылады. Сіздерге уәде еткендей, мынау сіздердікі. Қоштасу саламатта болыңыздар. Күндеріңіз сәтті өтсін. Рахмет. Сау болыңыздар. Өзіміз жетіп келетін тақырыпта сұрақтар келгенінде өте қуаныштымыз. Әрине, бірақ та соңғы сұрақ бізге сәл ауырлық болды. Осы сәтті сауда бағдарламасының арқасында өз білімімізді арттырдық деп ойлаймыз. Ет өнімдеріне өндірісте еттен дайындалған шұжықтар, тұзды ысталған өнімдер және консервілер жатады. Консервіленген өнімдер таза еттен немесе етке басқа құрауыштар қосылып жасалады. Қоймаларда консервілер түріне байланысты бірден 3 жылға дейін сақталады. Құрметті телекөрермендер, бүгінгі бағдарлама өте қызықты өтті деп ойлаймын. Ал бізге берілген уақыт тамам, мен сіздермен қоштасамын. Сау болыңыздар.